едің, ақынмын ба, жоқпын ба? Кектендірген хан Жәңгірде жоқпын да, кектенетін Махамбет те жоқ мұнда. Түсінер ең, езбін бе, әлде ермін бе? Байқар едің, артықпын ба, кеммін бе? Мен Спартак бола алмадым, не шара? Сенің өзің Сезар болып көрдің бе? Сырым да осы, жырым да осы алдыңда. Байқашы бір, бықсыдым ба, жандым ба? Махаңдар жоқ, махаңдардың сарқыты. Мұқағали Мақатаев бар мұнда. Бақыт деген немене? Адам өзі келе ме? Өмір деген теңізде жүзіп жүрген кезіңде ұшырасқан кеме ме? Болса да 50 жүрек, 50 миың, сүймегенді сүйем деп өлу қиын. Қиынның қиыны бар бәрінен де, бір жүректі екіге бөлу қиын. Сүйсең мені шындап сүй, тұтат бегер жан баса, махаббатты түгел қи, құнсыз ғой бүтін болмаса. Еш нәрсенің керегі жоқ, керегі жоқ, шаршадым. Басым дұйып тұрып алдау әлемдегі бар сағым. Туған жерге апарыңдар, тастаңдар тауларымды, қара суды, қара сазды аңсадым. Енді емделсем туған жердің топырағымен емделем, өкпек желмен ентігімді басқанымды жөн көрем. Неге керек ию қию, сән салтанат, думан той, таудың ерке тағысымын, тағысымын мен деген. Тіптен маған керегі жоқ, керегі жоқ ешненің, белгісіз ақ болсын мейлі өнгенімде өшкенім. О киелі шаңырағым, айналайын, ауылым, алдың дегер айыбым мен күнәм болса кеш менің.